Ал мінекей, балалар, бүгінгі ұйымдастырылған оқу іс әрекетімізді бастаймыз. Иә ма, балалар, көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Ал ендеше бүгін біз тақырыбымыз қысқы аңдардың тіршілігіне тоқталамыз, иә? Қыстағы аңдармен танысамыз, олардың тіршілігі қалай жүреді, сол туралы бүгін түсінетін боламыз. Жарай ма, балалар? Ендеше, ол үшін біз бірінші ұйымдастырған оқу іс әрекетімізді бастамас бұрын өзіміз көңілді шаттық шеңберін ұйымдастырайық. Қане, балалар, түзу тұрамыз, қане, түзу тұрамыз, қане, маған қараңдар. Ал барлығымыз бірге аспанымыз ашық, қатты айтамыз. Аспан ашық болсын, жұлдызымыз жарқырасын, еліміз тыныш болсын, деніміз сау болсын, көк туымыз желбіресін, барлығымыз тату болайық. Ендеше, балалар, татулықтың белгісімен не істейміз? Барлығымыз бірге қолымызды соғамыз. Айсезім, қайда кеттің? Айттым. Енді қанекей, түзу тұрамыз, балалар. Енді және барлығымыз орындарымызға отырайықшы. Қане, балалар, бүгінгі тапсырманы орындауға орнымызға барып жайғасайық. Мына жерге отырамыз. Кәне. Орындарыңа отырыңдаршы. Орындарыңа отырып алыңдар. Ана жаққа бар, үш жерге. Отырыңызшы. Отырамыз. Мына жерге барамыз. Мына жерге баршы, отырыңызшы. Ар жағына. Қане, барлығымыз отырайық. Қане. Бүгінгі орманда тіршілік ететін аңдармен танысамыз, иә? Барлығымыз маған қарайық. Отырыңызшы. Қане, балалар, орманда тіршілік ететін аңдарға назар салайықшы. Қанекей, балалар, көріп тұрсыңдар ма? Иә, бүгінгі біз осы аңдардың тіршілігімен танысамыз, иә? Қане, барлығымыз қарап отырайық. Қандай аңдарды көріп тұрсыздар? Қасқыр. Қасқыр ма мынау? Қасқыр емес қой. Жолбарыс, мынау сілеус. Сілеусін, қараңдар, балалар. Барлығымыз қарап шығайық, иә? Сосын қандай аңдар бар? Айта беріңізші өздерің. Қоян, сосын арыстан, аң патшасы арыстан. Міне, балалар, барлығымыз бірге қарайық. Енді сосын қу түлкі, иә? Түлкіні не деп айтамыз? Қу түлкі, иә? Міне, аңдардың барлығын алдап соғатын ертегілер кеткендегі түлкі аңы. Енді мынау аю, иә? Аю. Енді қазір осылардың балаларымен танысамыз, балаларының атауын атауды үйренеміз. Жарай ма, балалар? Қазір тапсырма орындаймыз сосын. Енді біз мына жерде міне Келіңіздер, біз бізге орманға аю келіп тұр. Орманға саяхатқа шақырамыз. Енді әзірше балалар орындарға отырыңдар, тапсырма орындаймыз, иә? Қазір мен сендерге жабайы аңдармен құрастыруды ұйымдастырамыз қазір. Әрқайсысының өзінің қазір мынаны былай қоямыз әр топқа, иә? Қазір тыныш қалып. Осылардың әрқайсысының қасына нені қоямыз? Бауыр әзір тұратыңдар, қозғалмаңдар, мына жаққа таратып берейін. Қане, кім? Айсұлу, тыныш отырамыз. Айсұлу, тыныш отырамыз. Осында қозғалмай тұра тұрыңдар. Қазір кім бірінші жылдам балаларын өздерінің әр аңдардың қасына балаларын қойып береді, соның атауымен танысамыз. Сосын өздерің ойластырып, асықпай қасына қойып қоясыңдар, иә? Кім жылдам екенін көрейік. Аюдың баласы қонжық. Қане. Енді балалар, суретке қарап та жасауға болады. Қане, қане, маған керек демейсің, Нұрмұхаммед, сен ше, мынаның қазір қасына, Айсұлу, сен де көмектесесің, топ болып жұмыс жасайсыңдар. Иә ма? Осы қастарына әрқайсысының балаларын қоямыз. Үй жануарлары мен жабайы жануарлар да бар. Қанекей, мынаны біз алдарына ашып қойыңдар. Сосын балалар мына жерге тізіп қояйық. Қане, кім жылдам? Көрейікші, қане. Мынаны қояйық. Енді арыстанның баласы қайсысы? Бүйтіп қасына қойып қоямыз, міне. Міне, көрдіңдер ма? Міне, осылай барлығын бірге табайық. Қане, кім табады? Кім жылдам? Қане, көрейік, табыңдаршы. Олай емес, барлығымыз топпен жұмыс жасаймыз. Қане, қайсысы? Қане, Томирис. Сендерге міне. Бұлардың барлығы орманда тіршілік ететін аңдар екен. Қане, балалар, атауын айтып отырамыз. Қане, қане, кім әдемі құрастырады? Қане, көрейік. Қоянның баласы, иә? Көжек. Қазір осылардың атауымен танысамыз. Бірінші барлығын бір-бірге қойып алыңдар қыстарына. Қане, Айсұлу. Жоқ, бұл оның баласы емес қой. Қане, барлығымыз бірігіп жұмыс жасаймыз. Қане. Аюдың баласы қонжық. Қане, қайсысы қасына қоямыз бірге? Бірге қоямыз ғой, баласымен бірге табамыз. Қане, төлін табу ғой, төлін табу. Әр ненің, аңның төлін табамыз. Қане. Иә, мамасы мен баласы, міне. Арыстанның баласы, міне. Өстіп табамыз. Мына жерге тізіп қойыңдаршы. Қане, кім әдемі табады, көрейік. Ой, жарайсың, міне. Кімді қарашы? Әнелерді қарашы, әп әдемі жасап жатыр. Қане, балалар? Қане, Заңғар, қане, көрейік. Заңғар, сен дұрыс жасап жатсың ба? Қане, ой, жарайсың, міне. Міне, ой, жарайсың, дұрыс, міне. Қане, бәрін табыңдаршы. Айсезім, келсейші, келе ғой. Қайсысы? Бұл? Қане, осылай жасаймыз. Бәрін тізіп қойыңдаршы, қане. Түлкінің баласы қайда? Түлкінің баласы қайда? Ана, сол қасына қоямыз. Қане, бәрін тізіп қояйық. Кім әдемі тапты, көрейік, қане. Қане. Қайсының баласы? Әне, сол жерде шатасып тұрсың. Қаяқта? Ол түлкі ғой, атауын айтамыз, қане, түлкі. Сен өтіп жылжытпа, Заңғар. Қасына қойсайшы енді, осылай қасына қойыптың ба? Осылай қоямыз. Міне, мынадағы кейіпкерлер ғой, көрдіңдер ма? Аю. Болды ма, балалар? Кім жұмыс жасап болды, қане? Ал, ал. Көркем, қане сен айт, иә? Қане, айтшы. Аңдардың атауларын айта ғой. Қандай аңды көрдің? Қане, айта ғой аттарын. Аюдың баласы қандай? Аюдың баласы қонжық. Жарайсың, қане, айтып шықшы, қане. Қатты қатты айтамыз, дауысымызды қатты шығарамыз. Ал сосын, иә. Қасқырдың баласы. Қасқырдың баласы қайда? Міне, бөлтірік. Міне, қасқырдың баласы бөлтірік. Түлкінің баласы қайда? Қане. Түлкінің баласы мыршай. Арыстанның баласы қайсы? Арыстан, міне, арыстанның баласы Абадан деп айтылады екен. Қане, балалар, таптыңдар ма? Ой, жарайсыңдар. Біздің балалар өте тапқыр балдар екен. Міне, қасқырдың баласы, міне. Міне, көрдіңдер ма? Әрқайсысының өзінің төлін ажырата білуді үйрендіңдер. Үйрендік па, балалар? Қанекей. Бұл сендер шатастырып тастаңдар. Қане, орын-орнына қойып қойыңдар, міне. Көрдіңдер ма? Иә, иә. Көжек, міне, көжек, қоянның баласы көжек. Қане, балалар. Енді сендерге сұрақ қоямын. Ал, алдарың, бір жерге қосып қойыңдар. Қане, болды, орындарға қойыңдар. Бұған алаңдамаңдар, иә? Жаңа өздерің төлін таптыңдар. Енді былай қойып қойыңдар. Енді балалар, мен сіздерге сұрақ қоямын. Аюдың баласын таптыңдар ма? Таптық, иә? Барлығымыз ортаға келейікші, кел. Келе қойыңдар. Кел. Нұрмұхамед, ортаға келеміз. Айсұлу, ортаға келеміз. Қане, барлығымыз ортаға келейік. Келе қойыңдар. Кел, мына жерге жаңағыдай омаланып тұрамыз. Серпінту сәтін жасаймыз. Қане, кел. Мына жерге. Кел ғой, мына жерге кел. Омаланып тұрамыз. Қане, біздің балдар өте ақылды. Қане, кел. Қане, Айсұлу, ой, кел дейміз. Тұрамыз. Қане, 1, 2, 3, қане. Қолымызды аузымызға салмаймыз. Қане. Ал, аю келеді орманға, аяқтары топ-топ. Ал сосын, ала несі? Оңға бұрыл, солға бұрыл, алақанмен, қане, барлығымыз. Ал, екінші, оңға қарайды, солға қарайды, ал көңілденіп көтеріңкі күймен сеспеміз. Билейміз қалай? Оп, оп, аяғымызды басамыз. Алмат кел, түсіндіреміз, иә? Енді балалар, біз қазір тағы видео не көреміз. Ана жерге отырайық, қайтадан орнымызға отырамыз. Қане. Тез қарап отырып, бері мына жаққа қарап отыр, экранға. Қане, мына жерге кел. Отыра отыра қалыңдар, орындарға. Отыра отыра қалыңдар. Қане, кел. Мына жерге отырамыз. Ар жаққа отырамыз. Ой, жарайсыңдар. Қане, ал жабайы жануарларды қараңдаршы, қане. Мен аюмын, ал менің төлім қонжық. Күні қонжық, қане, айт. Мен қоянмын, ал мынау Қараңдар, менің төлім көшет. Түлкімін, ал менің төлім мыршай. Мыршай. Қасқырмын, ал мынау Баласы қан қалай аталады? Өтірік, әне тыңдаңдар. мен арыстанмын, ал Ә, мынау дұрыс, жарайсыңдар, суреттер, қане. Ой, жарайсыңдар, менің балам ақылды екен ғой. Жолбарыспын, ал мынау менің төлім шөншік. Мен барыспын, ал мынау менің төлім алан. Құндызбын, ал менің төлім құнай. Мен доңызбын, ал мынау менің төлім торай. Ой, жарайсыңдар, балалар. Енді мына ішіндегі алып тастаймыз. Оларды жабыстырайық, иә? Әрқайсысын орын-орнына жабыстырамыз, иә? Қане, атауларға жабыстырамыз. Қандай? Ішінде қандай нелер бар? Қане, барлығын бірге салып отырамыз. Тынышталамыз, балалар. Қазір көп алма кезек жұмыс жасаймыз. Иә? Ал, ал. Қане, тынышталамыз, балалар. Түш, тыныш, тынышталамыз. Қане, атауын атап отырып, барлығымыз жабыстырайық, иә? Өйтіп қатты алмаймыз, қане. Оның ішінде үй жануарлары да бар, міне орман жануарлары бар. Үйде тіршілік ететін жануарлардың атауын атайықшы, балалар. Үйімізде не бар біздің? Үйімізде. Үйімізде не бар? Мынау қандай? Отыр. Мынау қандай? Иә, тауық. Сосын үйіміздегі тіршілік ететін жануарлар қандай? Мынау үйімізде бар, иә, әрқайсысының атауы қандай? Бұл ит, дұрыс айтасыңдар. Иә, міне мынау тауық. Бізде тек қана орманда тіршілік ететін жануарлар емес, үйде де тіршілік ететін жануарлар бар. Олар жабыстырмаймыз, қане, балалар. Міне, мынау орманда тіршілік ететін маймыл, иә? Қане, қасқыр. Мынау өзі орманның суреті ғой, бұны алмай ақ қоямыз, балалар. Енді қалғандары, міне, көрдіңдер ма? Бізге бұл көп кездесе бермейді, иә? Көрдіңдер ма? Жираф, зебра, біз атауларын әлі дұрыс біле бермейміз. Сондықтан осылардың барлығымен танысуымыз керек. Қане, тыныш, бір нәрсеге не қылмаймыз. Барлығымыз алдына келсек, қане, қайсысы атауын айтып отырып жабыстырыңдаршы, балалар. Қане, ал, сен де қара. Бері қарай кел. Қазір мен сені көремін. Қане, отыр. Қазір бері. Қане, жабыстырып болсыңдар ма? Сендер мына қарсы, иә? Сосын маған атауларын қазір бірден менен қайсысы айтып беретін болды. Жарай ма? Қане, маған көрсетіп айтып берсін. Олар жабыстырмайды, балалар, ол суретке жабыспайды ғой оған. Өзінің жабысатын суреттері бар, а? Жабыстырамыз, қане. Сонымен қане. Ой, болды, балалар. Қане. Балалар, енді болды, қане. Иә, жабыстырғандардың барлығы атауын айтып кетесің ғой сіздер. Қане, қандай аңды жабыстырдыңдар? Мынау қандай? Арыстан ғой ол. Ал мынау қасқыр. Не ол? Болды енді, балалар, қане, маған беріңіз. Ала бер. Қане, кім айтады? Тұрыңдаршы, қане, қыста тіршілік ететін аңдар туралы кім айтады? Айсұлу, тұршы. Қандай аңдардың атауын білесің? Айта, мына алдында тұрғандардың аттарын айтып берші. Қане, қандай аңдарды білесің? Айта, қолында суретін ұстап көрсетіп тұрып айтшы, қане. Маған қара, бізге қарап айта, балаларға. Ал атауы қандай? Айта. Иә, келесі айтамыз, тез айтамыз. Болмашы, айтшы, қайсысын білесің, қане? Айта, ата, ол не? Иә, иә. Қане, қайсымыз айтамыз тағы да? Не үйренді жаңа? Айтайықшы, Томирис. Қане, көрсетіп айтамын. Мынау кім? Мынау қандай аң? Орманда тіршілік ететін аңдардың қайсысы атауы айтамын? Қайсысы? Қасқыр? Иә, қасқыр. Қасқырдың баласы жаңа не деп айтамыз енді? Бөлтірік деп айтамыз, иә? Атауларын. Ал сендер қане, қандай аңдарды білдіңдер? Қане, айтыңдаршы маған, балалар. Қане, кім үйренді? Кім ұмытпай жаттап алды? Қане, айта қойшы. Айта ғой. Қане. А, балалар, маған қараңдар, қайта барлығына қайталап сұрайын. Ешқайсысы дұрыс түсінбей тұрсыңдар, иә, балалар? Кел, кел. Маған қарап жіберіңдерші. Беріңдер, барлығы бір нәрсеге алаңдай беріңдер. Қане, маған қарай қараңдар. Қане, мынау қандай аң? Қара, балалар, нұрмыш. Қараймыз, қане. Әлинұр, Әлинұр. Қане, қараймыз, таста. Бұлардың барлығын қозғамаймыз. Қандай, қане, бірден айтамыз. Қандай? Түлкі, иә, түлкінің баласы. Түлкінің баласы, иә, қасында мынау. Айта қойыңдар. Жаңа барлығы айтты ғой жерде. Жолбарыс, иә. Қасқырдың баласы, қасқыр. Иә, қасқырдың баласы қалай аталады деп? Бөлтірік. Ал аюдың баласы қалай аталады? Аюдың баласы. А? Қонжық деп аталады, иә, аюдың баласы. Енді балалар, сонымен қыс мезгілінде қандай тіршілік аңдар тіршілік жасайды екен, қане? Аю, түлкі, барлығы қаяқта жүр? Солар орманда тіршілік етеді, иә? Ал біз үйде де, тек қана үйде де тіршілік ететін жануарлар бар екен, иә, балалар? Қане, біз сонымен не үйрендік? Қане, Томирис, қане, не білдің бүгін? Аңдар туралы білдің бе? Аңдар туралы. Қане, тағы бір не жасап жүрейік. Ортаға келеміз барлығымыз, кел. Бүгінгі сабағымыз ұйымдастырған оқу іс-әрекетіміз ұнады ма, балалар? Қане, кел, келші, келе ғой, кел. Келе ғой, барлығымыз бірге отырамыз. Қане, келе ғой. Кел. Қане. Кім тастай ғой, қолдарыңды таста. Кел. Кел. Кел, мына жерге тұр. Мына жаққа тұрамыз. Қане, серік төсәтін жасаймыз, иә, балалар? Қимыл арқылы жасаймыз. Қане, тынышталамыз. Қане, арамызды ашып тұрамыз кішкене. Кішкене алып тұрамыз. Қане, барлығымыз бірге жасаймыз, иә? Ұзын құмырсқа бара жатты жұмысқа. Допты алып қолыма, қоя қойдым жолына. Оң жағына қарайды, сол жағына қарайды. Ол не деп қалады құмырсқа? Тау екен деп қалады. Ой, жарайсыңдар, балалар. Ал бүгінгі көңіл күйіміз қалай? Мына көңіл күйлерің жақсы ма? Ой, тамаша. Ендеше бір-бірімізге не істейміз? Жылулық лебізін сыйлаймыз, иә? Жылулық, қане, қолдарыңмен. Қанекей. Ой, жарайсыңдар, балалар. Осымен бүгінгі ұйымдастырылған оқу іс-әрекетіміз аяқталды.